Сәлеметсіздер ме, білім алушылар? Бүгін бізде экологиялық құқық пәні 12-ші тақырып ормандардың экологиялық құқықтық режимі. Бұнда тоқталатынымыз ормандардың құқықтық негіздеріне, ормандарды пайдалану және қорғау тәртібіне, жауапкершілік және бақылауға. Содан кейін сабағымызды қорытындылаймыз. Құрметті студенттер, ормандар бұл табиғаттағы ең маңызды экожүйелердің бірі болып табылады. Олар биологиялық әртүрлілікті сақтауда, климатты реттеуде, ауаны тазартып, топырақ құрылымын қорғап, су айналымын қалыптастыруда шешуші рөл атқарады. Ормандар адамның өмірінің сапасына, ауыл шаруашылығы мен экономиканың дамуына тікелей әсер етеді. Сонымен қатар, орман ресурстары ағаш, дәрілі өсімдіктер, жануарлар дүниесі және рекреациялық мүмкіндіктер сияқты материалдық және мәдени құндылықтарды береді. Қазақстан Республикасының аумағында ормандар салыстырмалы түрде өте аз. Олардың Қазақстан Республикасының территориясын көп бөлігін дала және шөлейт аймақтарға таралған. Бұл орман қорларын сақтау мен қалпына келтірудегі экологиялық құқықты реттеудің аса маңызды. Ормандардың экологиялық құқықтық режимі табиғи ресурстарды пайдалану мен қорғау, заң талаптарын орындау және экожүйелердің тұрақтылығын қамтамасыз етуге бағытталған кешенді жүйе болып табылады. Қазақстан Республикасындағы ормандарды қорғау және пайдалану бірнеше негізгі заңнамалық актілермен де реттеледі. Олардың ішіндегі басты құқықтық акт Қазақстан Республикасының Орман кодексі. Бұл кодекс орман ресурстарын мемлекеттік меншік ретінде қарастырады. Орман қорларын сақтау, қалпына келтіру, басқару және пайдалану тәртібін белгілейді. Орман кодексінде орман пайдаланудың құқықтық негіздері, рұқсат беру жүйесі, орман қорғау шаралары және жауапкершілік тетіктері нақты көрсетілген. Сонымен қатар, Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінде ормандардың экологиялық жағдайын сақтау, табиғи ресурстарға әсерді бағалау, орманды пайдаланудағы экологиялық талаптардың қатаң орындау міндеттерін жүктейді. Экологиялық кодекс бұл жобаларды іске асыру кезінде қоршаған ортаға әсерді бағалау, қалдықтарды басқару, табиғи экожүйелердің сақталуын қамтамасыз ету тәртібін белгілейді. Кейбір басқа заңнамалық актілерде ормандарға қатысты құқықтық режимге әсер етеді. Жер кодексі орман алқаптарын пайдалануды реттейді. Қоршаған ортаны қорғау заңдары табиғи экожүйелерді қорғау міндетін белгілейді. Халықаралық кесімдерде, мысалы климаттың өзгеруіне, биологиялық әртүрлілікті қорғауға, трансшекаралық орман ресурстарына қатысты Қазақстан Республикасының халықаралық міндеттемелерін анықтайды. Ормандарды пайдалану және қорғау тәртібіне келетін болсақ, ормандарды пайдалану экологиялық талаптар мен заң нормаларын сақтауды қажет етеді. Орманды қорғау шаралары өрттен, зиянкестерден, заңсыз кесуден және заңсыз аңшылықтан қорғауға бағытталған. Орманды пайдалану, ағаш кесу, шөп жинау және рекреациялық мақсатта қолдану тек лицензия мен рұқсат негізінде жүзеге асады. Қалдықтарды басқару, орманды пайдаланған кезде қалдықтарды дұрыс өңдеу, ағаш қалдықтарын жинау, қайта пайдалану немесе қауіпсіз жою міндеттерін қамтиды. Қалпына келтіру және отырғызу жұмыстары бойынша заң бойынша міндетті болып табылады. Пайдаланылған жер учаскелерін қайта өсіру, табиғи регенерацияны қолдану және ертерек кесілген жерлерді қалпына келтіру қажет. Экологиялық бақылау жүйесі орман экожүйесінің жағдайын тұрақты мониторингтеуге, ауруларды, зиянкестерді және заңсыз әрекеттерді қадағалауға бағытталған. Ормандардың экологиялық құқықтық режимі тұрғындарға құқықтар береді. Рекреациялық пайдалану, білім алу, ғылыми зерттеулер жүргізу, бірақ бұл әрекеттер табиғи ресурстарға зиян келтірмеуі қажет. Енді осы орман ресурстарына байланысты жауапкершілікке және бақылауға тоқталатын болсақ, орман ресурстарын қорғау мен пайдаланудың құқықтық талаптарын бұзу әртүрлі жауапкершіліктер туындатады. Әкімшілік жауапкершілікке заңсыз ағаш кесу, орманды ластау, өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу үшін айыппұл салу немесе қызметіне шектеу тағы басқа лицензиясын тоқтату жатады. Азаматтық құқықтық жауапкершілік қоршаған ортаға келтірілген зиянды өтеуді, орман ресурстарының қалпына келтірілуіне немесе баламалы құнын төлеуге міндеттеуді көздейді. Қылмыстық жауапкершілікке лицензиясыз қазба жұмыстарын жүргізу,
рекультивация талаптарын өрескел бұзу және экожүйеге айтарлықтай зиян келтіру кіреді. Мониторинг және мемлекеттік бақылау жүйесі орман алқаптарын күзету, заңсыз кесуді анықтау, орманды қалпына келтіру жұмыстарын бақылау және экожүйелердің денсаулықтың тұрақты бағалауын арқылы жүзеге асады. Осы орман ресурстарын қорғаудың негізгі ерекшеліктеріне тоқтала келіп, Қазақстан Республикасында ормандарды қорғау мен пайдалану саласында бірнеше өзекті проблемалар бар. Біріншіден, заңсыз ағаштарды немесе орман ресурстарын кесу және коммерциялық қысым кейбір аймақтарда ағаш кесудің заңсыз жолмен немесе коммерциялық мақсатта жүргізілуіне әкеп соғады. Екіншіден, экологиялық қауіптер, орман өрттері, зиянкестер мен климаттық өзгерістер арқылы көрінеді. Орман өрттерінің әдейі браконьерлердің жасауы ол орманның шығынына әкеліп соғады. Сондықтан орман өрттерін қорғауға орман саласындағы қызметкерлер өте көп қызмет атқарады. Үшіншіден, ақпараттық ашықтық кей жерде жеткіліксіз. Лицензиялар мен экологиялық мониторинг туралы мәліметтер толық емес. Ақпараттық ашықтық бойынша орман ресурстарын сол жерде тіршілік ететін адамдар пайдаланады, бірақ сол жердегі әртүрлі өздеріне пайдалы өсімдіктерді, жануарларды жою бағытында ол жойып жіберуі мүмкін. Төртіншіден, қалпына келтіру мен отырғызу заңды кесілген немесе табиғи жойылмаған орман алқаптарын қайтып қалпына келтіруді толық қамти алмайды. Бұл жерде біздер білеміз, осы 2-3 жыл бұрын бізде Семей облысы, қазіргі Ұлытау облысында орман өрттерінің болуы бұл көптеген орман ресурсының жойылуына әкеп соқты. Сондықтан орман өрттерін сақтау бұл орманшылардың негізгі басты міндеті болып табылады. Сонымен қатар 5-ші қоғамдық қатысу әлі жеткіліксіз, жергілікті тұрғындар мен қоғам өкілдерінің орман қорғауға қатысуы шектеулі болып отыр. Бұған тек орманшылар жауапты емес, осы орманға демалысқа баратын немесе сол жерде тіршілік ететін адамдар жауапты екендігін, олардың сол орманды қорғау уақытында көптеген жұмыстар атқаратын еске салуымыз керек. Ормандардың экологиялық құқықтық режимі, табиғи ресурстарды қорғау, экожүйелердің тұрақтылығын қамтамасыз ету және халықтың материалдық, мәдени және рекреациялық қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін маңызды. Болашақта басты бағыттар осы орман кодексін заңнаманы жетілдіру, орман ресурстарын қалпына келтіруді арттыру, заңсыз ағаш кесу немесе орман ресурстарын жою, өрт қаупін азайту, қоғамның қатысуын кеңейту, цифрландыру және мониторинг жүйесін күшейтуді қажет етеді. Ормандар мен табиғат пен болашақ ұрпаққа аманат етілген құнды ресурс. Сондықтан оларды қорғау, дұрыс пайдалану баршамыздың ортақ міндеті. Құрметті білім алушылар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.